саламатсыздар ме? Қазақ технология және бизнес университетінің технология және стандарттау кафедрасының аға оқытушысы Жаманова Гүлбану Қалыққызы. Бүгін біздің үшінші тақырыбымыз кәсіпорынның көмекші және қызмет көрсетуші өндірістерінің ұйымдастыруы. Дәрістің мақсаты білім алушыларға кәсіпорынның көмекші және қызмет көрсетуші өндірістерінің ұйымдастыру туралы түсінік беру. Негізгі терминдер өндіру шаруашылығы, энергетикалық шаруашылығы, аспаптық шаруашылық және көліктік шаруашылық. Жоспарымыз өндірісті техникалық ұйымдастыру қызметінің міндеттері мен құрылымы. Екінші жоспарымыз өндіру шаруашылығының ұйымдастыруы. Үшіншісі энергетикалық шаруашылықты ұйымдастыру және төртінші мен бесінші аспаптық шаруашылықты және көлік шаруашылықты ұйымдастыру. Біздің тақырыбымызға келсек, енді қысқа мәлімет айтып берейік. Өндірісті техникалық ұйымдастыру қызметінің міндеттері мен құрылымы. Кәсіпорынның жұмысының техникалық экономикалық көрсеткіштері деңгейі өндіріске техникалық және ұйымдастыру бойынша қызмет көрсету қызметінің жұмыстарының сапасымен анықталады. Кәсіпорындарында техникалық қайта құру мен қайта жарақтандыру ақындарының арту жағдайында кәсіпорындардың жоғарғы өнімді автоматтандырылған жабдықпен жарақтануы жағдайында өндіріс халықтығы, еңбек өнімділігі, өнім сапасы мен өзіндік құны аталған қызметтердің жұмысының тиімділігі байланысты болады. Өндірісті ұйымдастыру мен техникалық қызмет көрсету қызметкерінің құрылымы өндірісі типі мен масштабына, дайындалатын өнім технологиясы мен құрылымдық ерекшеліктеріне, кәсіпорынның мамандануы деңгейіне, оның басқа кәсіпорындармен кооперациялануына байланысты болады. Көптеген кәсіпорындарында өндіріске қызмет көрсету шығындарының үлес салмағы жоғары. Бұл өндіріске қызмет көрсету жұмыстары көлемінің үлкендігімен сипатталады. Көмекші жұмыстарды механикаландыру мен автоматтандыру шығындарын қаржыландыру. Бұл тиімді қаржы болу бағыттарының бірі болып есептеледі. Осы қызметтің жұмысының сапасы мен үнемділігін көтеру бағыттары бұл қызмет көрсету функцияларын оптималды орталықтандыру мен шоғырландыру, анағұрлым тиімді технологиялық процестерді және қызмет ету жүйелерін пайдалану. Қолдай еңбектің пайдалануының қысқарту, еңбек сиымдылығы және ауыр еңбекті механикаландыру мен автоматтандыру болып табылады. Екінші жоспарымызға келсек, өндіру шаруашылығын ұйымдастыру. Өндіріс тиімділігін деңгейі еңбек құралдарын және оның жұмыс жағдайында сақталуын қамтамасыз ететін технологиялық қызмет көрсету. Өндіру мен модернизацияның жүйесінде байланысты. Өндіру шаруашылығының міндеттеріне жабдықты әрдайым жұмыс қалпында сақтау, жөндеуде оның тұру уақытын қысқарту, оның жөндеу шығындарын қысқарту жатады. Өнеркәсіптік кәсіпорында олар жоспарлық ескертулік жөндеу жүйелері негізінде шешіледі. Жоспарлы ескертулік жөндеу келесі жұмыстарынан тұрады. Біріншісі жөндеу аралық қызмет көрсету, екіншісі мерзімдік профилактикалық операциялар және жоспарлық жөндеулер. Мерзімдік профилактикалық операциялар жөндеу персоналымен алдын ала өңделінген кесте бойынша және жабдық түріне, оны пайдалану жағдайына байланысты жуу, майын ауыстыру, дәлдікке тексертуді, сондай ақ майда бұзылыстары жою мақсатында және кезектегі жөндеу үшін қажетті дайындық жұмыстарын тізімін бекіту үшін жабдықты тексеру үшін жүргізіледі. Жоспарлық жөндеулер олардың көлеміне, еңбек сыйымдылығына және шығындарына байланысты кіші, орташа және күрделі жөндеулер болып бөлінеді. Кіші жөндеу бұл тез тозатын бөліктерінің ауыстыруымен қалпына келтіруді жүзеге асырады. Бұл жөндеу жұмыс емес, сменаларда демалыс күндерде жүргізілетін немесе кезектегі жөндеуге дейін жабдықтың жұмыс істеу қабілетіне қамтамасыз етеді.
орташа жөндеу, бұл кіші қарағанда үлкен және қымбат жөндеу және бірқатар бөліктерді ауыстыру немесе қалпына келтіру жүзеге асырылады және жабдықты бөлшектерді орындау арқылы жүзеге асырылады. Күрделі жөндеу көлемі еңбек сыйымдылығы мен құны бойынша жоғары. Күрделі жөндеу барысында жабдық түгелімен бөлшектеледі, ауыстырылады немесе толық қалпына келтіріледі. Нәтижесінде оның техникалық сипаттамалары түгелімен қалпына келтіріледі. Кәсіпорында жөндеу шаруашылығының қызметі бас механик бөлімінің басқарылады. Оның құрамына конструктор, технолог, жоспарлы өндірістік топтар, жөндеу цехтар, қосалқы бөлшектер қоймалары да тағы да басқалары кіреді. Кәсіпорынның энергетикалық шаруашылығының негізгі міндеті энергия ресурстарының сапасына және тиімділігіне қойылатын талаптардың орындалуын, техникалық қауіпсіздікті сақтай отырып, барлық энергия түрлері мен өндірісті үнемі жабдықтау. Энергияның негізгі түрлері электр энергиясы, қатты сұйық және газ тәріздес отын, бу және ыстық судың жылу энергиясы, механикалық энергия. Энергия ресурстарында энергия тоғы, натуралды отын, әртүрлі параметрдегі бу, әртүрлі қысымды қысылған ауа, табиғи газ, ыстық су, қысымы бар су. Ресурстардың әртүрлі түрлерін кәсіпорында қорғаушы күш ретінде технологиялық процесте жылыту, жарықтандыру, желдету, шаруашылық тұрмыстық мұқтаждықтарға тағы басқа қолданылады. Өндірістің барлық сатыларында энергия мен энергия ресурстардың әртүрлі қолданылуы мүмкін. Ең үнемі энергия ресурстарды таңдау технологиялық отынмен энергияның шығын нормасын нормалары төмендету бойынша шараларды жасау және енгізу шығындарын талдау жолымен өндірісті ұйымдастыру, экономика, энергетика, технология сұрақтарын кешенді шешу негізі жүзеге асады. Кәсіпорындар тұтынының энергия ресурстарын сырттан сатып алуына немесе өз күшімен өндірілуі мүмкін. Кәсіпорында энергиямен жабдықтау ерекшелігі. Өндірілген энергияны бірдей қолдану ерекшелігі. Екіншіден, оған қажеттілік тәуелділік ішінде жыл уақытында бірдей болмауы. Энергияның үздіксіз жабдықталу, энергиялық жабдық қуатының резервін жасау есебінің қамтамасыз етеді. Осыған байланысты кәсіпорында энергиямен жабдықтаудың ең жетілдеген және үнемдісі орталықтандырылған. Бұл жағдай кәсіпорынның электр жүйесін буды аудандық энергетикалық жүйенің жылы көзіне немесе заводтық жылу электр орталығының газды табиғи газбен жабдықтау кезеңін отанды энергохимиялық пайдалану комбинатының алды. Жабдықтың орталықтандырылған жүйесі кәсіпорында энергиямен сенімді үздіксіз жабдықтарды қамтамасыз етеді. Өндіріс шығындарының энергияны алуға байланысты азайтады. Электр энергиясымен және басқа энергияның тұтынудың жоғарғы және төменгі шектері бар. Заводтың бөлік электростанциясы қажет кезде максималды қамтамасыз ететін қосымша қуатты болуы керек. Төмендеу кезінде электр энергия артық қалады. Кәсіпорында энергия шаруашылығының ұтымды ұйымдастыруының негізгі байланыстық әдісі қолданып өндірісті энергия ресурстарды тұтынуды дұрыс жоспарлау. Олар өндіріс көлемінің және ұзақ нормаларды есепке алып, отын мен энергияның әртүрлі түрлеріне кәсіпорынның қажеттілігі осы қажеттілікті ұтымды жабу кездеріне анықтайды. Энергиялық баланс материалдық баланс тобына кіреді. Олар міндеті бойынша стратегиялық, тактикалық есепті қарастыру деңгейі бойынша жиынтық және жеке ол агрегат энергоресурс түрлері өңдеу түрі бойынша бөлінеді. Баланс өндірістік территориялық және мақсатты белгісі бойынша құрылады. Баланс статьяларда өндіріс учаскелері және энергияны қолдану бағыты бойынша топталады. Энергияның жоғалтылулары жеке қарастырылады. Баланс энергияның әр түрінің ішкі айналымын көрсетеді. Балансты құрастыру кәсіпорынның энергиялық келу режиміне және компрессорлық станцияның жұмыс режимінің жобаға байланысты. Балансты
шығындарын тұрады. Балансты құру шығындардан тұрады. Ең біріншіден, кәсіпорынның негізгі және көмекші өндірісінің энергия мен отанның барлық түріне қажеттілігін жылытуға, желдетуге, шаруашылық және өндірістік мен емес мұқтаждық шығынды есептеу. Екіншіден, көздердегі және қайта жасау құрылғандарының энергияның босатылған жоғалау шамасы, кәсіпорындарының ресурстар түрлері бойынша жалпы қажеттілігі анықталады. Осының негізінде энергия ресурстар бойынша кәсіпорынның тиелу жылдың графигі құрастырылады. Бетін бөліп жасау кәсіпорынның компрессорлық, котельный, генераторлық станциясының өндірістік ресурстарының және сырттай алынатын отын мен энергия мүмкіндігін анықтау. Екіншіден, кәсіпорынның компрессорлық, котельдік, генераторлық станциясының жұмыс режимін жобалау, олардың тиелу графигін анықтау. Үшіншіден, өз өндірісі есебінен сырттан алу және екінші энергия ресурстарды қолдану себебімен есебін қажеттілікті жабу көлемімен анықтау. Және төртіншісі, сыртқы жіберілетін энергияның есептеу. Компрессор, котел, генератор станциясының энергетикалық байланысы жасалады. Олардың жұмысының техникалық, экономикалық көрсеткіштері есептелінеді. Отын балансы оның жекелеген түрлері және маркалары бойынша құрастырылады. Есепті энергия балансы құрастыру үшін отын мен энергия ресурстары шығынының дәл есебі қажет. Балансты құрастырудың бұрын энергия ресурстардың жеке элементтері бойынша қажеттілікті анықтау нормалар мен шығындар негізінде жүзеге асады. Энергетикалық шаруашылық құрылымы мысалы энергетикалық цехтар, қайта өңдеуші және генерациялық құрылғылар, цехтар, цехтық және жалпы заводтық энергия сатушы көздер, энергияның тұтынушылары. Бір кәсіпорынның орындардың энергия шаруашылығын бас энергетик кіші кәсіпорындарында бас механик жүргізеді. Бас энергетик бөлімінің құрамына энергия пайдалану, энергия жабдықтары, электрлық және жылу лабораториясы кіреді. Бір завод үздіксіз қажетті энергия ресурстарымен үзіліссіз қамтамасыз ету ауысым ішіндегі кезекші мәселелерге барлық энергетикалық шаруашылықты пайдалану басқарушыларға жүктелінеді. Кәсіпорын көлігі және оның өндірістік цех жұмысының ұйымдастырылуы рөлі. Көлік түрлері, жүк ағымының жүк айналымы, көлік шаруашылығының құрылымы, көлік жұмысының жоспарлау, көлік және тиеу жұмыстарының ұйымдастыру, көлік техникалық сызбалар, көлік шаруашылығының жұмысшыларының еңбек ақысын ұйымдастыру және материалдық қамтыландыру. Көлік шаруашылығы жұмысының техника-экономикалық көрсеткіштері. Көлік шаруашылығы материал ағынымен байланыстырылатын кәсіпорындардың тамыры болып табылады. Кәсіпорындарында көлік құралының әр түрлі қолданылады. Қызмет көрсету сферасы бойынша цехтарлық және цех ішіндегі құралдар, жұмыс режиміне байланысты үздіксіз және кезең аралық қолданылатын көлік құралдары. Қозғалу бағыты бойынша көлденең тікелей және аралас орналастыру үшін көлік құрылады. Лифтер, элеваторлар, крандар және тағы да басқа заттар. Автоматтандырылған деңгейі бойынша автоматтандырылған, механикаландырылған және қолмен. Жүктерді орналастыру бұтыры бойынша сөгілетін, құйылатын және данамен тасымалданатын жүктер үшін көлік құралдары. Көлік шаруашылығының ұйымдастыру жұмысына мыналар кіреді. Көлік құралдарының жаңартудық стратегиялық жоспары, екінші кәсіпорынның өндірістік құрылымын талдау, үшіншісі уақыт және өнімділігі бойынша көлік құралдарының қолдану тиімділігін және тиеу деңгейін прогрессивтілігін талдау. Төртіншісі көлік құралдарының қолдануда және таңдау және дәлелдеу. Бесіншісі, көлік шаруашылығына материалдық ресурс, жөндеуге қажеттіліктерінің нормативті шығындармен және нормасының есебін жүргізу. Жүк айналымының байланысын құру. Бесіншісі, жүк ағымының сызбасын жоспарлау.
сегізіншісі кәсіпорынның көлігін диспетчерлеу жұмысын жүргізу, тоғызыншысы есеп жүргізу, бақылау және ынталандыру. Көлік шаруашылығы жұмысының тиімділігін және сапасын көтерудің негізгі бағыттары: заттық және функционалдық мамандануын тереңдету, кооперациялауды дамыту, өндіріс және басқаруды автоматтандыру деңгейін жоғарылату, орта жастағы көлік құралдарын қысқарту, көлік құралдарын қолдануға есеп жүргізу, нормалау және бақылауды жетілдіру. Осы тақырыбымыз бойынша біз мәлімдеме сіздерге бердік. Енді осы сабақты игеру үшін бақылау сұрақтарға жауап беріңіздер. Кәсіпорында пайдаланатын транспорт қызмет көрсету зоналары бойынша түрлерін айтып беріңіздер, қандай бөлімге бөлінеді екен, және аспаптық шаруашылық қызмет функцияларын айтып бересіздер. Жоспарлы ескертеулік жөндеу келісім жұмыстарын туралы анықтама беріңіздер, және жөндеу шаруашылығының міндеттеріне не жатады екен, келесі сабаққа дайындалып келіңіздер. Қолданылатын әдебиеттер: Рязановтың организация планирования производствосын, Сейдахметовтің основы экономика организации кластерін бойынша кітабын қарауға болады, Елшібаевтың кәсіпкерлік қызметті ұйымдастыру және Касеновтың ішкі формалық жоспарлау, Жүнісбековтің фирмашылық жоспарлау кітаптарын қолдана аласыздар. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар.